еліміздің тұрақты болғанын, қауіпсіз болғанын барлығын қалаймыз. Демократиялық дәстүрлер орнықпаған елде көбіне сол революцияны меңзейтін немесе армандайтын романтиктер болып табылады, бірақ шынайы өмірге келгенде сол романтиктер жолда келеді, қалады. Революция одан бетер қиындықтарға алып келеді. Нәтижесінде енді Ливияның қазіргі жағдайы өте қиын. Сондықтан жағдай радикалды өзгерістер көп міндетті түрде бір жақсы өзгерістерге алып келеді, игілікке алып келеді деген бұл да меніңше қателік болып табылады. Иә, сондықтан да меніңше көптеген енді біздің көкірегі қой азаматтардың алға тартатыны рас, өзгеріс керек, рас, реформалар керек, жаңару керек, бірақ тұрақсыздықты шайқалтпай, тәуелсіздікке, қауіпсіздікке нұқсан келтірмей. Біздің ең қымбат дүниеміз бұл тәуелсіздік. Мына шетелде жүріп біздің халықты азғыратындарға келсек, олардың бәрі кеше ғана осы мемлекеттің қаржысын ұрлап, жымқырып қашып кеткендер. Кедей адам шетелге шыға алмайды, байлар ғана шығады, ұрлықпен байығандар шығады. Олардың сөзіне еруге болмайды. Олар тек бүлдіреді. Революция болған мемлекеттің біреуінде де жақсы болған жоқ. Сондықтан ең жақсысы эволюциялық жол. Бұл көктем айы, наурыз айы өзі бір ерекше. Айдың бәрі жақсы ғой, бірақ бұл ерекше өзі көктем жылықты алып келеді. Енді осындай да айтылатын тілектің өзіне соған сай болу керек. Ең бірінші тілек не? Бұл тыныштық, бірлік. Бірліксіз бізде ешқандай табыс болмайды. Енді оның мысалы көп қой енді. Маңдай соры, Сирия соғыстан, азамат соғысынан алып. Біріне бірі оқ атты, бақытын содан жоғалтты. Әлі тыныштық жоқ. Болмаса Ресей мен Украина. Бақытсыздықтың қайнар көзі соғыс, адамзат тарихының дәлелдеген. Бақыттың бастау көзі бірлік, достық. Міне сондықтан достық болу керек бізде. Ошол шетелден баяғы қаржыланған ұйымдардың немесеменен қиқырып шыққан ошол митингтердин айынан ошо эки жолу революция болгондун өзүнөн Кыргызстан өнүгүп өсүп кеткен жок. Ар бир жолку болгон тополоң, ар бир жолку болгон ушу революциядан экономикабыз артка кетип, мамлекеттин өсүүсүнө, өнүгүүсүнө алдыга карай жылышына ушунчалык көп тоскоолдуктар болду. Аны кошуна бул казак боордоштору абдан жакшы билет. Биз суктанабыз. Эмне үчүн биз ушул казак боорлорубуздай болуп өнүгө албайбыз?